Салам достор, бул чыгарылышта жолдун бойунда унаалардын экинчи чыгарылышын көрсөтөбүз. Бишкек унаа базарындагы жолдун бойундагы унаалардын экинчи чыгарылышын көрсөтөбүз. Биринчи Toyota Regus деген унаадан көрсөтөбүз сиздерге. Баасы $6000 сурап атыптыр ушул машинага. Пробег 218000 километр жүрүптүр, 2001-жылы чыгарылган. Объем 207 экен. Ушундай машиналарга кызыккандар болсо азыр номерин көрсөтөбүз. Биз кийинкиге өтөбүз андан көрсө. Матиз бар экен, Матиз кызыл түстөгү Матиз 2010-жылы чыгарылыптыр, баасы келишимде экен. Телефондор 07-04-87-13-93 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот ушул машинаны. Биз кийинкиге өтөбүз андан көрсө. Toyota Estima 2003-жылы чыгарылыптыр, объем 2.4, баасы $5500 сурабаптыр ушул Estimага. Кызыккандар болсо телефон номерлерин көрсөтөбүз азыр. Биз кийинкиге чыгарылышка өтөбүз. Бул эски Opel'дин биринчи чыгарылган кызындагы. Эски Opel'дерге кызыккандар болсо ушуну көрсөтүп кетебиз. Opel Kadett деген машина, объем 1.3, баасы жазылып атыптыр, 45000 сом сурап атыптыр ушул машинага. Кызыккандар болсо номерин айтабыз: 07-04-26-76-57 деген номерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз кийинкиге көчөбүз. Мерседес Бенз баасы 120000 сом сурап атыптыр ушул нерсеге. Ак түстөгү мерс 320000 сом сурап атыптыр. Кийинке өтөбүз. Ауди A4 правый рул, рул оң жакта экен, жылы 96-жылы чыгарылган, объем 1.8, коробкасы автомат, расход 9 10. Телефон номерлер 05-00-84-40-88 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот ушул машинаны. Биз кийинки унааларды көрсөтөбүз. Nissan Universal 2001-жылы чыгарылыптыр, 1.8, баасы 130000 сом сурабаптыр. Телефон номерлер 07-52-69-69-36 деген номерлерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Биз жанындагы бир Матиз бар экен, Матизди көрсөтөбүз. Сервис эти Матиз 2010-жылы чыгарылыптыр, баасы 120000 сом сурап аткан ушул Матизге. Телефон номерлерди көрсөтөлү азыр: 07-07-46-21-87 деген номерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот ушул машинаны. Биз кийинке өтөбүз. 2003-жылы чыгарылыптыр, Дэл Дайхатсу деген машина. Объем 1, баасы $2000 сурабаптыр ушул машинага. Кызыккандар болсо номерлерин көрсөтөбүз: 07-04-65-00-05 деген номерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот ушул машинаны. Биз кийинке көрсөтөбүз. Стрим сатып алыптыр, 2003-жылы чыгарылган, объем 2003-жылы чыгарылган, баасы $3800. Стримдерге кызыккандар болсо телефон номерлерин көрсөтөбүз. Биз кийинки унааларды көрсөтөбүз. Honda Odyssey'дин биринчи чыгарылган кызыктагы, жылы 96-жылы чыгарылган, объем 2.2, баасы 140000 сом сурап атыптыр. Чүпүрөс баасы дос. Чүпүрөс. Чүпүрөспү? Бул мени канча сом чүпүрөс? Жакшы сүрөсү. Токо терзеби. Токо терзеби? 130 чүпүрөс. 130 чүпүрөспү? Мисалы сатып алып туруп эле айдай бере турабы, же жасай турган жерлери барбы? Рулу боюнда эле кичине болду, косяк деле жок, айдай бересиң, мындай деле айдап жүрөсүң го, негизи да болгон косягын айтып. Которо турган жерлери барбы мисалы? Өсөр жокпу? Барбы жакшы.
Телефон номерлер көрсөтүп коюмун да сиздерге. 07-05-38-83-28. Şu hadiseyi görseniz olur. 130 bin lira. Kalıp, kalıp kalsın ve motoru zınk mı? Zınk. Sosyalı zınk mı? Hürmet ol. Dostlar, hadiseyi suyuçlar olsa görünsün şu hadiseyi. 130 bin sonuna bırakın bakın çatılma. Biz gün kötüyüz. Golf объем 1.6 басы 120 мың сом сұрадық ошо голфқа. Жүз жиырма мың сом. Көріңіздер ошо голфті дағы. Сіздерге қызықсаңыздар номерін көрсетіп қоямыз. 07-07-67-89-63 деген номерлерге байланышқа шығып тұрсаңыздар болады. Біз кейін кетеміз. Хонна Одиссей жаңа шығарғандағы 2001 жылы шығарылып тұр, объем 2-3. Телефон номерлері жазылмай қалып тұр. Қазір көрсеткен әрекет қыламыз, бірақ кейінгі шығарылыс өте орайлы. Mitsubishi Chariot деген машиналарын Prior 98-ші жылы шығарылған, объем 2-4. Басы келісімдікі. Телефон номерлері жоқ. Машинаның несі жоқ, ошондықтан сіздерге рұқсат алмай қалдым. Тілекке қарсы. Кейінгі машинаға тағы. Бұл жерде даған стрим бар екен, 3500 сом. $3,500 долларға жазып қойып тұр. 3500 dolar telefon numaraları 07-00-19-09-60 деген номерлер байланышқа шығып көрсеңіздер болады. Біз кейін кетеміз. Mazda Primus пробег 228 мың километр жүрді. Жылы 2000 жылы шығарылған. Объем 1.8. Басқа машиналарға да алмасу мүмкін екен. Только автомат алмасады екен сірә. Басы 3000 доллар ғой? Ну, басы. Тоқтар жер қанша? 3.1 өзі 2.8 ғой. Акончат тілінен 2.8 ғой. Акончат тілінен. Акончат тілінен 2.8 ғой. Ондан да бір жақсы сөйлесе 3.1 асар. Қанша жақсы сөйлесе? О, сөйлесе тұрдым жаңа. Жа, сен сөйлескен болса 2.8-ге түспеген дар ғой. Қанша сөйлесең 50 долларын түсіріп қойсаң дар ғой. Бес мал берсең 3.1 өзер. Шу көрсетілген нөмірді тартып қояр әлі? Тартып қояр. О. Нексияны реклама алып қойшы. Ештеңе түспейді, түспейді, ештеңе жоқ, екі жағын қалдырды. Екі жағын ба? Анан үйде жоқ та? Шу Нексияны құрысыңыздар. Объем 1.5, пробег 180 км жұртты шу машина. Құрысыңыздар, 2011 жылы шығарылып тұр. Құрысыңыздар. 07-02-21-11-32 деген номерлерге байланышқа шығып сөйлесеңіздер болады. 11-11-32. Бұлар басы 2500 доллар екен окончательно. Бұл жерде қызыл түстегі Нексия бар ғой, бас 21-07. Жылы 2002 жылы шығарылып тұр. Объем 1.5. Басы 105 мың сом сұрап тұр. Арзан жүгілінде кім іздеді ла? Шу жүгілінді көрсеңіздер болады. Сіздерге телефон номерлерін көрсетіп қоямыз қазір. Телефон номерлері жоқ екен. Кейін кетеміз онда. Субару Ланкастер деген машина екен. 99-шы жылы шығарылып тұр. Объем 2.5. Басы 180 мың сом сұрап тұр. Қызыққандар болса номерлерді көріңіздер. 07-04-40-51-14 деген номерлерге байланыс ашып көрсеңіздер болады. Біз кейін кетеміз. Бұл жерде бағы Пассат бітірі бар екен. Шуны көрсетіп қоямыз сіздерге. 89-шы жылы шығарылған. Объем 1.8, басы 130 мың сом сұрап тұр. Қызыққандар болса көрсетеміз. Телефон номерлер 07-73-57-08-01 деген номер.
байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Кайсы машинаны көрүңүздөр келсе комментарийге жазыңыздар. Сиздерге суроолор боюнча дагы тартыптабыз жолдун боюндагы унаалардын. Кийинки унаалар көрсөтөбүз. Бизде акыркы машинабыз ушул болсун. Volkswagen Polo'dan başladı. 99. yılı çalışan. O benim 1.4. 140 bin sonu sıra attı. Şunun için. Telefon numaraları 0709 76 12 22 deyken numaraları gibi balen şart çalıp kursanız var. Bu şunun için. Bundan şunda hırmatlı dostlar. Bu çalışta sizlerden sıranız var boyunca. Yolun boyundaki onalarda tartıttığınız. Birşey şarındaki. Kanda maşınlarını görmüşler gelse komentarıya yazınızlar ki yeni çalışta tartıp duruyoruz.